Қазақстан облысы, Шымкент қаласы. Оңтүстік Қазақстан саз колледжінің бірінші курс студенті Апсалы Аружан. Қобызда сүйемелдейтін Рахметбек Дана, домбырада сүйемелдейтін Жаппарбекова Бегайым. Мағжан Жұмабаев, туған жер. Бұл жарыққа аяқ басып туған жер. Кіндік кесіп, кірім сенде жуған жер. Жастық алтын қайтып келмес күнінде, ойын ойнап, шыбын шіркей қуған жер. Жаратылдым, топырағыңнан сен түбім, жалғаны жоқ, бәрі сенен жан тәнім, сенен басқа жерде маған қараңғы, жарық болар шолпан айым сен күнім. Тәтті суым дәм аузымнан еш кетпес, қалың нуың қыр суыңа жер жетпес, кең далада ойын ойнап қалсамшы, жазу болып адамзатқа ер жетпес. Балақ түріп, қозы қуып жарысып, батпағыңда тең құрбымен алысып, түнде ақсүйек, алты бақан алтын күндіз, үйретем деп асау тайға жабысып. Адам басы Алла добы деген рас, қалай қуса солай кетпек сорлы бас, кім біледі мен де шетке кетермін, туған жерім сені тастап